Банк лицензиясынан айырылды. Ұлттық банк Астана банкының жұмысын тоқтатты. Енді салымшылар не істемек? Жатақхана жыры. Петропавлда 11 мың студенттің 3 мыңына ғана жатақхана берілген. 4-ші курста бізді оңтүстіктен келген студенттердің саны көп болғандықтан 4-ші курстарда общагадан шығарды. Общагада тұрмайсыңдар деді. Көмірсіз өмір. Қыс қыр астында, ал шығыс Қазақстанда қыстық отын әлі аз. Бұл бүгін назарларыңызға ұсынылатын бар ақпараттың бір парасы ғана, қалғаны алдағы 50 минуттың шамасында. Студияда сіздерге қызмет ететін мен Данияр Меңілбеков, армысыздар. Сонымен хабарымызды ресми ақпараттан бастаймыз. Ақордада бүгін аздаған ауыс түйіс. Қазақстан Республикасы президентінің көмекшісі, қауіпсіздік кеңесінің хатшысы қызметіне Ғабит Жақыппайұлы Байжанов тағайындалды. Байжанов бұған дейін ұлттық қауіпсіздік комитеті барлау қызметі директорының орынбасары, Сырбар сыртқы барлау қызметі директорының бірінші орынбасары қызметтерін атқарған. Ал 2015 жылдан бері Сырбар сыртқы барлау қызметін басқарды, екінші дәрежелі даңқ орденінің иегері. Ал қауіпсіздік кеңесінің хатшысы қызметін бүгінгі дейін атқарып келген Марат Шайхуддинов мемлекет басшысының жарлығымен қызметінен босатылды. Жыл соңы таянғанда аймақтар мен Астанадағы атқамінерлердің қазына қаржысын түгел игере алмай жанталасатыны бар. Биыл да бұл мәселе үкіметтің бас ауруына айналып отыр. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев бюджет қаражатының әр тиынына дейін тиімді жұмсалуын, мемлекет қаржысының орынды игерілуін қадағалайтын есеп комитетінің төрайымы Наталья Годунованы қабылдады. Елбасына комитеттің қазіргі қызметі мен мемлекеттік бағдарламаларға жасалған аудит қорытындылары, сондай-ақ өңірлердегі тексеру комиссияларының жұмысы туралы мәлімет берілді. Нұрсұлтан Назарбаев мемлекет қаражатының қолды болуына жол бермеуді тапсырды және тек көзделген мақсатқа ғана бөліну қажеттігін қадап айтты. Это тоже превентивная функция госаудита. Счетный комитет уходит. Қазіргі кезе есеп комитеті қаржыға қатысты құқық бұзушылық фактілерін анықтаудан гөрі тиімділікті бағалауға басты мән беріп отыр. Біз қаржылық құқық бұзушылыққа негіз болатын себептерді анықтау ісінде аудит нысандарына қолдау көрсетеміз және тиісті ұсынымдар береміз. Осы қаржы тақырыбын қозғағанда банктерге қатысты жағдай ойға оралатын болған. Ұлттық банк Астана банкінің лицензиясын уақытша тоқтатты, яғни банктік операциялар көрсету құқығынан айырды. Мұндай шешім банк және банк қызметі туралы заңға сәйкес қабылданып отыр. Астана банкі бір жылда заңнаманы бірнеше мәрте бұзып, төлем және ақша аудару операцияларын келісім шартта көрсетілген талаптарға сай орындамаған. Бүгіннен бастап банктің ғимараттарында ұлттық банк қаулысының шешімі ілініп тұр. Қазір Астана банкін уақытша басқару құзыреті ұлттық банкке берілді, тіпті Астана банкі банкрот болуы да мүмкін. Өйткені заңмен бекітілген мерзім аралығында ұлттық банк Астана банкінің қызметін бір жолата тоқтату туралы сотқа жүгінбекші. Белгілісі, лицензия тоқтатылғандықтан салымшылардың есеп шоттарына қатысты барлық әрекеттерге тыйым салынған. Ал Цеснабанк акционерлік қоғамынан 450 миллиард теңгені құрайтын ауыл шаруашылық несиелерді ұлттық банк неліктен өтеп төлеп алды? Бұл сауалға ұлттық банк басшысы Данияр Ақышев «Деловой Қазақстан» газетіндегі сұхбатында жауап берген. Оның айтуынша, аграрлық сектор үшін валюталық несиелер ауыр салмақ болып отыр. Сондықтан үкімет пен ұлттық банк ауыл шаруашылығы саласындағы кәсіпкерлерді қолдау үшін осындай шара қолдануды жөн санаған. Басты мақсат бұл саланың қазір қалыптасқан жағдайда дами беруіне мүмкіндік жасап, олқылықтарды жою. Оның ішінде агроөнеркәсіп кешендері кәсіпорындарының борыш міндеттемесін азайтуға үлкен мән берілген. Ал Цеснабанк агробизнес 2020 бағдарламасын іске асырушы басты банк болғандықтан бұл жерде несие алғандарға көмек көрсетуді жөн көрдік. Сондықтан ұлттық банк Цеснабанктен несиелерді өтеп алу жұмыстарын бастап та кетті. Бұл бірінші кезекте банкке емес, депозит ашып ақшасын осы банкке сеніп тапсырған салымшыларға жасалған көмек, деді Данияр Ақышев.
Астанада әлем елдері үшін маңызды құжат қабылданады. Елордада Қазанның 25-26 аралығында өтетін Алматы декларациясының 40 жылдығына арналған алғашқы медициналық-санитарлық көмек жөніндегі жаһандық конференциясында Астана декларациясы бекітіледі. Маңызды құжат жалпы дүние жүзіндегі алғашқы көмек көрсетудің әрі қарайғы даму бағыттарын айқындайды. Еліміздің денсаулық сақтау министрі бүгін журналистермен кездесіп, халықаралық жиынның маңыздылығына тоқталды. Елжан Біртановтың айтуынша, Астана декларациясының жобасы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы деңгейінде қарастырылады, және оған қызығушылық өте жоғары. Елордадағы конференцияға әлемнің 120-дан астам елінен делегат келеді. Олардың арасында министрлер, беделді халықаралық сарапшылар, Біріккен ұлттар ұйымы агенттіктерінің өкілдері болады. 1978 жылы қабылданған Алматы декларациясы медициналық-санитарлық алғашқы көмекті насихаттайтын тұңғыш халықаралық декларация болып танылды. Маңызды құжатының қағидаттары көпке септігін тегізді. Қабылданатын Астана декларациясы да алдыңғысы сияқты жемісті болатына сенімдімін. Өйткені бұл құжат көптеген жылдарға жоспар түзеді. Алматы декларациясының 40 жылдығына арналған бұл ауқымды шара жалпы денсаулық сақтау жүйесі үшін маңызды тарихи жиын болары анық. Өйткен Астанада осы конференцияда қабылдау жоспарланған дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының жаңа декларациясы әлем елдері үшін саланың әрі қарай дамуын анықтайды. Бұл Қазақстанның халықаралық абырой беделін арттыруға септігін тигізері сөзсіз. Дегенмен өз елімізде азаматтар тарапынан медициналық көмектің сапасына, мамандардың біліктілігіне қатысты айтылатын сын қойылатын сұрақтар аз емес. Бұл әр адамға қатысты әлеуметтік сала болғандықтан түсінікті де. Осы орайда қоғамдағы біраз сауалға өз аузынан жауап есту үшін студиямызға еліміздің денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановты шақырған едік. Елжан Амантайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қазақтың амандасу дәстүріне сай қойылатын алғашқы сұрағым. Қалыңыз қалай? Денсаулығыңыз жақсы ма? Кеш жарық, рахмет, денсаулық жақсы. Енді қадірменді көрермен осы тақырыптағы сұхбаттарды қарай жалғастыру үшін сөз кезегін әріптесім Саламат Омашқа беремін. Рахмет, Данияр. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Елжан Амантайұлы, қош келдіңіз тағы да студиямызға. Мәселені мынадан бастасақ, осы айдың 15-сі күні емханаларға өз еркімен тіркелу науқаны басталды. Осы ретте, мысалы, Астана маңындағы Қоянды, Қосшы жақтағылар жергілікті жерге тіркелу керек. Қалаға емес, облысқа, Ақмола облысына қарайтын жерлерге. Бірақ егер де бір сол жерде маман, бір дәрігер болмай қалған жағдайда, олар облыс орталығына Көкшетауға барып, мысалы, емделуге мәжбүр екен. Жалпы осы өз еркімен тіркелу мәселесін кеңінен түсіндіріп айтып берсеңіз. Расында қазіргі күнге біздің стандарттар бойынша әр азамат елімізде тұрып атқан азамат өзінің тұрып атқан жерде және өзінің таңдаған емханаға тіркелуге мүмкіндігі бар. Ол тек қана осы регистрация немесе прописка дейді ғой, сондай жерге байланысты ма? Жалпы өзі мысалы көп адамы азаматы қаланың сыртында тұрса да, бірақ қаланың ішінде жұмыс жасайды. Жұмыс істейді, сондай азаматтарға біз мүмкіндік береміз өздерінің еркін таңдаған емханаға тіркелуге. Әрине, бұл өте маңызды мәселе, оның себебі қазіргі сіз айтқан ауыл жерде де, мысалы қаланың маңайларында жергілікті емханалар жетіспей болғаннан кейін жалпы азамат көп уақытта қалада өткізсе, оған ыңғайлы болу керек. Сол өзінің дәрігеріне бару мүмкін. Алғашқы медициналық көмек деген жалпы медициналық көмектің негізі біздің мемлекетте ол барлық азаматтарға тегін беріледі. Сонымен 18 миллион астам адамның әрбір азаматтың өзінің дәрігері бар. Сол дәрігерді барып таңдап, сонымен келісімге отыру қажет. Рахмет. Тағы бір мәселе бізде елімізде жыл басынан бері жалпы босанғалы жатқан 30-дан аса астам әйел қайтыс болған екен. Бұның негізгі факторларының бірі сапалық медициналық қызмет көмек көрсету деп өзіңіз айттыңыз. Осы бағытта жұмыстар қалай жүріп жатыр, қандай өзгерістер бар? Рахмет, расында да бұл мәселе елімізде бар. Өкінішке орай, бірақтан бүгінде біздің халықаралық сарапшылар айтып кетті, соңғы жылдарда өте жақсы төмендету болды. Бірақтан әлі жоғары, оны біз білеміз, оны біз айтып атырмыз. Түрлі-түрлі себептер бар, мен айтып кетейін. Мысалы, Қазақстанда елімізде бір күннің ішінде 1000 жас бала дүниеге келеді. Сонымен ай сайын бізде 30 000 әйел босанады. Сол 30 000 жүкті әйелдер арасын қарасақ,
5000-6000 әйелдер түрлі-түрлі өте қауіпті хроникалық аурулармен ауырады. Сонымен әрине біздің негізгі мақсат сол әйелді ең басынан бастап, тұрыстап алғашқы медициналық көмек деңгейде жалпы практикалық дәрігерлер және акушер-гинекологтар дұрыстап қарау керек ең басынан бастап. Содан біз біріншіден сол халықтың арасында түсіндіру жұмыс өткізуіміз қажет, сол жұмысты біз қазір өткізіп жатырмыз. Қазіргі күнде біз бүкіл аудандық әкімшіліктерге сол әйелдердің тізімін таратып жатырмыз. Оның себебі біздің ақпараттық жүйелерде бүкіл осы әйелдер туралы риск факторы бар, әйелдердің ақпаратымыз бар. Сонымен дұрыстап соны алдынан алу профилактика дейміз ғой, сол жұмысты жасау керек. Екіншіден әрине президент қанақ келгенде, перинаталдық орталық келгенде сол орталықтарда біз дәрігерлердің және мейірбикелердің білімін жоғартуымыз қажет. Қазіргі күнде бізде мысалы бүкіл өңірлер екі ғылыми институтқа бекітілген, мысалы Алматыда да және Астанада. Сол ғылыми институттардың мамандар, профессорлар ай сайын сол өңірлерге шығып, сол мамандар дәрігерлердің арасында оқыту мәселені өткізіп жатыр. Ал әрине ол қаржыландыру мәселесі өте маңызды. Уақытта дұрыс технология, дұрыс дәрі-дәрмек жеткізу қажет. Соған байланысты біз осы сентябрьден бастап жалпы осы перинаталдық орталықтардың тарифтерін көтердік. Осы шараны негіздеп сол қаржыландыру мәселені де біз шешуге мүмкіндік болады. Осыған орай тағы бір мәселе бар. Соңғы ақпаратқа байланысты Шығыс Қазақстан облысының өзінде 2018 жылдың 6 айында бір жасқа дейінгі 105 бала шетінеп кеткен екен. Осы олқылықтардың себебі неде? Жалпы бізде ана мен бала өлімі көрсеткіші түзеліп келе ме, әлде керісінше ме? Соңғы жылдарда өте жақсы динамика келе жатыр. Жалпы осы бір жылдың ішінде нәрестелер өлімі төмендеп келе жатыр. Жыл сайын 5-6% төмендейді. Қазіргі күнде біз мысалы кейбір еуропалық мемлекеттердің арасында орташа деңгейге жеттік. Бірақтан әрине әр жағдайда үлкен трагедия, үлкен өкініш. Сонымен біз әрі қарай жұмысты жасауымыз қажет. Әрине тағы да айтып кетейін, көп жағдайда осы әйелдің, жүкті әйелдің денсаулығына байланысты. Жаңағы айтып кеттім, ай сайын 5-6 мың әйел түрлі-түрлі хроникалық аурулармен босанады. Әрине олар бірінші риске кіреді. Ай сайын мысалы 160 әйел жалпы босанауға болмайды аурулармен босанады. Бір айдың ішінде. Сонымен сол біріншіден алдынан алу шаралар. Екіншіден әрине жаңағы мамандардың білімін көтеру. Өкінішке орай қазіргі жағдайға байланысты көп деңгей, жергілікті деңгейде кадрдың жетіспеушілігі бар. Мысалы акушер-гинекологтар, неонатологтар. Сонымен біз қазір қандай шаралар енгізіп отырмыз? Астананың өзінде бар екен. Астананың өзінде, оның себебі Астананың халық көбейіп бара жатыр. Мысалы Астанаға қосымша тағы да перинаталдық орталық қажет. Қазіргі перинаталдық орталықтар толып кетті. Сонымен қазір Астана әкімшілігімен біз келістік, тағы да бір перинаталдық орталық соғуға бастаймыз. Ал мамандарды бекіту үшін әрине жергілікті әкімшіліктер сол әлеуметтік жағдайларын шешу керек. Үй беріп, пәтер беріп, мысалы ауыл жерлерде. Сондай жұмысты қазір біз тікелей әкімшіліктермен жасап жатырмыз. Келесі жылдан бастап бүкіл грантпен оқыған мамандар міндетті түрде барып 3 жыл жұмыс істеу керек. Сол да бізге көмектеседі. Біз ойлаймыз, сол 1-2 жылдың ішінде сол кадр мәселені біз шешеміз. Шешуге болады. Жақсы, түсінікті. Қазір біздің режиссерлер экранға береді. Жақында Алматыда болған оқиғаны еске алайықшы. Түркия азаматы жедел жәрдем көлігінің жүргізушісін ұрып тастаған болатын. Алдымен 13 жылдан бері осы жедел жәрдемде жұмыс істеген Николай Кучманың бүгін пікірін білген едік. Соны қазір экраннан көрейік, тыңдап алайық. Мен өзімді жайсыз сезінемін. Басым айналып ауыра береді. Ауруханада жарамды таңдырып, толық тексеруден өту үшін дәрігерлерге қаралып жатырмын. Аздап әлсіздік бар. Жұмыс істегеннің орнына тәртіп сақшыларына жауап беріп, аурухана мен ішкі істер бөлімінің арасын жол қылып жүргенім осы. Ал қол жұмсаған бұзақыға қатысты айтарым, қолымен істеген ісін мойынымен көтеріп, біздің заң бойынша жауап берсе деймін. Жақсы, естідіңіз бе? Жалпы бұл мәселе ақпарат құралдарында да айтылды, әлеуметтік желілерде тарады. Осы оқиға туралы және жалпы жедел жәрдемнің бүгінгі қызметі туралы не айтасыз? Енді өте өкінішті оқиға. Әрине мен енді ойлаймын, ол мәселе Түркия азаматы емес, жалпы біздің азаматтарда осындай жағдай өкінішке орай болып жатыр.
Енді әрине біздің негізгі мақсатымыз қазіргінде біз жаңа жедел жәрдем стандарт енгізіп атырмыз. Өздеріңіз көріп отырсыздар, жаңа стандарт, жаңа бояу, сигнал беретін көліктер, бүкіл көліктер GPS навигаторлары бар, бүкіл медициналық мамандар жаңа халықаралық стандарттан оқыту өткізіп отырсыз. Оның себебі сол жедел жәрдемнің сапасын біз көтеруіміз керек. Оның себебі елімізде өкінішке орай сол жедел жағдайдан қайтыс болатын адамдардың саны өте жоғары. Осы жартылдың ішінде біз ортанша мысалы жаңа жедел жәрдем көлік науқасқа баратын уақытты 25 минуттен 18 минутқа қысқарттық. Осы жаңа стандарттың негізінде. Өзіміз көріп отырмыз, қазіргінде көп, мысалы, жүргізушілер, көлік жүргізушілер бізге жол беріп отыр, қолдайды. Мен осы жаңағы айтып отқан уақытта жететін өте маңызды ғой. Мысалы, жаңа оқудың негізінде реанимацияның нәтижесі 30%-ға дейін 40%-ға көтерілді. Соны үлкен жұмыс жасап жатырмыз. Бүкіл өңірлерде жаңағы мамандарды оқытып, қолдап дегендей, әрине осындай жағдай болғанда мен өзі өкінеміз, бірақ мен ойлаймын, жалпы біздің азаматтар оны жақсы түсінеді. Қазіргінде біз көріп жатырмыз, жедел жәрдем бізге жол беріп жатыр, қолдайды. Соны мен тағы да өзіміздің азаматтарға, бәрі халыққа айтқым келеді, жедел жәрдем тек қана жедел жәрдем ғой. Соның адам ішінде жан сақтау шаралары өткізіп жатыр, соны біз қолдауымыз керек. Рахмет. Тағы бір мәселе бар. Мына Қазақстанда, Қазақстан дәріханаларындағы дәрілердің бағасы туралы 30-40%-ке дейін айырмашылық бар дедік қой. Бірінші қаңтарда заң болады дедіңіздер, жарайды, болған күнде сіздер ортақ бағаны қалай анықтайсыздар, және дәріханалардағы дәрілердің бағасы неліктен соншама айырмашылық көп болды? Біз бұл механизмімізді біздің мемлекеттік тарапынан сатып алатқан дәрі-дәрмекке енгіздік. Ең бірінші деңгейде біз шетелден немесе зауаттан шыққан дәрінің бағасын тіркелейміз. Оның бағасын қарағанда біз басқа мемлекеттермен салыстырып, осы дәрінің химикалық формулаға байланысты қандай дәрілер бар, соның 10 шақты мемлекеттердің арасынан ортанша бағасын біз алып, сол бағасын реттейміз. Мысалы, екі есе әкеліп регистрация өткізу болмайды. Екіншіден, соған өзіміздің фармацевтикалық нарыққа байланысты ортанша қосымша бағасын біз реттейміз. Мысалы, қымбат дәрі-дәрмек болса 10%-дан аспайды. Мысалы, 2000 теңге әкеген дәрі 2200-ден аспайды. Ал арзан дәрі-дәрмек болса 50% болады, ең жоғары. Мысалы, 100 теңгенің дәрі болса 150 теңгеден сатуға болады. Сонда бүкіл елімізде бір баға болады, бірақ төмен түсе, төмен түсе, бірақ максимум ең жоғары сол бағасы біз осы халықаралық тәжірибе бойынша біз сөйтіп реттейміз. Түсінікті. Енді жаңағы дәрі-дәрмекке қатысты тағы бір мәселе, кей өңірлерге дәрі жетпей жатады дедіңіздер ғой, осыған қатысты бұның шешу жолдарын қазір бастап кеттіңіздер ме? Өңірлерге дәрі жетпей. Осындай мәселе болған жылдың басында. Енді әрине, ол біріншіден, біз қазіргі күнде сатып алған дәрі-дәрмекті түгел 100% бәрін сатып алып, қазір өңірлерге жеткіздік. Бірақ сол сатып алған көлемі біз өңірлерден аламыз. Сондай жағдай болғанда жетпей, мысалы, жетіспеушілік, ол сол өңірлер өздерінің заявкалары, өздерінің жоспарлар. Біз бұл жағдайды зерттедік. Ең бірінші мәселе сол жоспарлаған дәрі-дәрмектің көлемдері жалпы науқастың санына байламаған. Біз осы жылдан бастап цифрландыру арқасында бүкіл хроникалық ауыратын аурулар бізде 50 түрлі 50 ауырмен біз тегін дәрі-дәрмек береміз ғой, 400 дәрі-дәрмек 50 науқас, 50 ауруға. Мысалы, қант диабеті, артериалық гипертония. Солардың біріншіден бүкіл азаматтардың санын бекітіп біздің компьютерлерге енгіздік. Екіншіден бүкіл рецепттер тек қана электрондық форматта келе жатыр қазір. Сонда біз қазір енді көріп отырмыз, қанша науқас бар, қанша қосымша дәрі-дәрмек керек, қанша қалып жатыр. Сонымен біз қазір жетпейтін азаматтарға қосымша 15 миллиард теңге экономиядан алып дәрі сатып алдық жылдың аяғына жеткізу үшін. Бірақ келесі жылға біз тамыздың аяғында тендер бастадық электрондық түрде. Енді қазіргі күнде өтіп жатыр тендер, осы қазанның аяғына дейін бітеді.
одан кейін жылдың аяғына дейін бәрін дәрі-дәрмек келіп түседі. Рахмет, Елжан Амантайұлы. Соңғы сұрағым бар, қысқа нұсқа жауап берсеңіз. Осы қазанның бірінде вакцинациялау басылады. Бүкіл еліміз бойынша өткенде белгілі болды. Енді бұған дейін осы вакцинациялау нәтижесінде біраз дүниелер болды. Кей адамдар онысының нәтижесінен шошып қалды, мысалы балаларға байланысты. Осыған қатысты айтсаңыз, биылғы вакцинациялау жалпы сәтті өтеді деп кепілдік бере аласыз ба? Әрине, бере аламыз. Себебі бүкіл вакциналар біздің халықаралық GMP стандартпен жасалған дәрі-дәрмектер. Көбісі дамыған елдерден, Голландия, Германиядан келіп жатыр, Ресей мемлекетінен. Жалпы соңғы жылдарда осы тымаудан, гриптен вакцинация ешқандай әсер еткен жағдайлар бізге тіркелінген жоқ. Сонымен бұл жалпы азаматтардың арасында сөз қорқады енді көп азаматтар, бірақтан ешқандай қауіп жоқ деп мен сенемін. Рахмет, Елжан Амантайұлы, студиямызға келіп уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге сізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, студияда болған Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов, мен сөз кезегін әріптесіме беремін. Данияр, сөз сізде. Әрине, бұл салаға қатысты барлық сұрақтарға бір сұхбаттың аясында жауап беріп тастау мүмкін емес екендігін түсінеміз. Сондықтан да министр мырза, болашақта да уақыт тауып көрермендердің сұрақтарына жауап беруіңізді сұраймыз. Ал әзірше дерттеріне шипа іздеп барған науқастардан арыз шағым емес, тек қана алғыс еститін күнге жетейік деп тілегім келеді. Рахмет әңгімелеріңізге. Рахмет. Солтүстік Қазақстан облысында жатақхана тапшы. Облыс орталығы Петропавл қаласында білім алып жүрген 11 мың студенттің тек 3 мыңы ғана қазір жатақханаға орналасқан. Қалғандары жалдамалы пәтерлерді жағалап жүр. Жергілікті билік елбасының жастарды жатақханамен қамтамасыз ету туралы тапсырмасын шұғыл кіріскенімен жақын арада бұл өзекті мәселенің шешіле қоятын түрі жоқ. Солтүстіктегі әріптесім Сағындық Сәбитұлы мәселені рет-ретімен баяндап берсін. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне серпін бағдарламасы арқылы келген 4-ші курс студенттері биыл жатақханадан қағылды. 20 мың теңге стипендияны не тамаққа, не пәтерге жетсе алмай, енді қиналып жүрміз дейді жастар. Студенттер жатақхана проблемасын камераға ашық айтудан қорқады. 4-ші курста бізді оңтүстіктен келген студенттердің саны көп болғандықтан 4-ші курстарда общагадан шығарды. Общагада тұрмайсыңдар деді. Бұл общаганың проблемасы шешіледі. Сентябрьдің 10-ына дейін шешіледі деп айтты. Оны бізге тұрасыңдар общагада деді. Бірақ біз барамыз онда? Жоқ. Барғанда айтады бізге. Бір комнатада 4 адамнан тұрады. 4 қыздан тұрады. Бұл да біз солай тұрдық. Биыл бізге айтады 5-ші, 6-ші, 7-ші адам болып тұрыңдар деді. Жатақханаға біз жылына 30 мың теңге төлесек, ал пәтерде біз айына 65 мың теңге төлейміз. Әрине, ол бізге студент болғандықтан ол қиын оны төлеу. Ал университет басшылығы алыстан келген студенттердің барлығын жатақханаға орналастырдық дейді. Мәселені шешу үшін биыл қалалық әкімдік жер телімін бөлді. Ол жерге 1200 орындық жатақхана салынбақ. Строительство и вот в эксплуатацию. Жаңа жатақхананы 2020 жылы қолданысқа енгіземіз деп жоспарлап отырмыз. Бұған қоса биыл 10 оқу корпусының үстіңгі қабаттарында 150 орындық жатақхана ашпақпыз. Бірақ әлде болса жатақхана жетіспеушілігі мәселесін шешкен жоқпыз. Петропавлда бір университет 12 колледжі бар. Арнайы оқу орындарында да жағдай мәз емес. Ауылдан келген 4000-нен астам студенттің тек 1,5 мыңы ғана жатақханада тұрады. Құрылыс басқармасының бастауыменен бүгінгі күні сметалық жоба жасалынып жатыр. 3 колледжге арналған, ол музыкалық колледжге, медициналық колледжге және де спортқа арналған. Жергілікті билік қанша тырысқанымен жатақхана құрылысына кемінде 2-3 жыл қажет. Оған дейін студенттерге тамыр-таныссыз сағалауға, болмаса пәтер жалдауға тура келеді. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы. Осы сюжетте қозғалған жастарды жатақханамен қамтамасыз ету жайында қамтыған елбасының 5 әлеуметтік бастамасының іске асырылуын Нұр Отан партиясының өкілдері бақылауға алып, жіті қадағалап отыр. Осыған байланысты бүгін партия төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев Алматыда ашылған 2 жатақхананы аралап көрді. Әшімбаевтың сөзінше, Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медициналық университеті мен Қазақстан инженерлік технологиялық университетінің студенттері үйі өзгелерге үлгі болуы керек. Сондай ақ партия төрағасының бірінші орынбасары жергілікті кәсіпкерлермен кездесіп, шағын несие беру мәселелерін талқылады. Бұдан басқа Мәулен Әшімбаев президенттің 7-20-25 бағдарламасы бойынша баспаналы болған тұрғындарға пәтер кілттерін табыстады.
Сонга жылдар елімізде көп жұмыстары салып жатыр, бірақ дегенмен Қазақстан халқын санды өсуде, қалаларға, мысалы Алматыға, Астанаға келіп атқан халқын санды көп, сондықтан енді баспанаға деген сұраныс өте үлкен, соны қамтамасыз ету үшін елбасымыз 7-20-25 бағдарламасын жария етті. Бүгінгі күні Алматыда осы бағдарлама өте нәтижелі жүзеге асырылып жатыр деп айтуға толық негіз бар. Керемет үйлер салынып жатыр. Хабарымыздан әрі қарай көретіндеріңіз. Көмірсіз өмір қыс қырасында, ал шығыс Қазақстанда қыстық отын әлі аз. Қала тұрғында мен айтайын қазір, көмірмен әбіз пештер қойды деп айтады, еш қалай пештер жоқ. Жер дауы. Алматы облысында шенеуніктер мемлекет қорғауындағы жерлерді жеке тұлғаларға заңсыз сатқан. Киноның да естісі бар, есері бар. Мамандар отандық кино өндірісін біріздендіретін заң жайын дайындап жатыр. Петропавлда жылу магистралін ауыстыру жұмыстары келесі жылға шегерілді. Себебі қаржы жоқ. Қаражатты Еуропа қайта құру және даму банкі беру тиіс болған халықаралық ұйыммен тиісті келісім осыдан 2 жыл бұрын жасалған. Сол бойынша энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы қаладағы 234 шақырым магистральдің 25 шақырымын ауыстыруды ойластырып, бұл мақсатқа 9 миллиард теңге жоспарлаған екен. Және бұл ақшаның жартысын, нақтырақ айтсақ, 4 миллиард 650 миллионын Еуропа банкі беру тиіс болған. Бірақ қаржының бөлінбеуіне байланысты жоспарланған жұмыстардың тек жартысы ғана атқарылып, соның салдарынан бірнеше әлеуметтік нысанға әлі күнге жылу берілген жоқ. Сначала года деньги дадут, конкурс разыграют. Жыл басында ақша бөлінеді. Жылыту маусым аяқталғанға дейін конкурс жарияланып, мамыр айында жұмыстар басталады деп ойлаймын. Биылғы апат жиі болатын үш магистральді жаңарту жоспарланған еді, бірақ бұл қыста жылу беруге еш кедері келтірмейді. Банкпен келісім шарт бар, қаражат кешіксе де бөлінеді. Ал Астанада жалпы алғанда жылу беру маусымына дайын көрінеді. Тек дайындық кестесін 21 үй бұзып отыр екен. Олардың біреуі күтімсіз қалған баспана болса, бесеуі проблемалы жатақхана. Дегенмен жылу беру маусымы басталғанға дейін бұл мәселе шешімін табады деп отыр. Бас қаланың әр ауданы тұрғын үйлердің дайындығын жіті қадағалап отыр. Қыс кезінде болып жататын апаттардың алдын алу үшін құбырлар да жаңартылып жатыр. Жақын күндері күн суытады деп отырған Астананың жылу беру маусымына дайындығы жөнінде әріптесім Бақытжан Омар кеңірек әңгімелесін. Астанадағы әлеуметтік нысандарға жылу беріле бастады. Балабақша, мектеп, ауруханалар кесте бойынша кезек-кезекпен іске қосылып жатыр. Ал тұрғын үйлерге жылу ауа райына байланысты беріледі. Плюс 10 градус 5 күн бойы сақталса, әкімнің арнайы қаулысы шығады. Синоптиктер Астанада ауа райы қазанның ортасына дейін жылы болады деп болжам жасап отыр. Демек, жылу да бір айдың көлемінде беріледі. Жылыту маусымы тезірек басталғанда жақсы, бірақ халыққа, кейбір кезде болады. Оны ерте қосып қойсақ, бізде мынау жылыту кезеңі созылып кетеді. 120 күн асып кетеді. Жалпы бізде жылыту кезеңі 120 күн құрайды. Жалпы бүкіл нормалар бойынша 120 күн ғана болады. Одан асып кетсе, енді ол жеке артық шығындар халыққа да, кәсіпорындарға да. Байқоңыр ауданында 439 үй орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылған. Биыл олардың жартысынан астамында тозығы жеткен құбырлар ауыстырылып, жаңа жүйе іске қосылды. Жаңа ауданның маусымға дайындығы алдағы бір аптада толығымен аяқталады. Жылу маусымын дайындық, көктемде жылудың мерзімі біткеннен кейін біз тізбе бойынша дайындыққа дайындаламыз. Менде 10 үй бар, әр үйдің өзінің күнтізбесі бар, бір аптадан бір сол. Сол аптаның ішінде үйлерді дайындаймыз, бірінші жаңағы крандарын бәрін, соларын бәрін тексеріп көріп, сосын кейін жуып шайып, сондай нелер жасаймыз. Қаланың жылу маусымына дайындығын қадағалайтын арнайы штабта құрылған. Апта сайын әр аудан есеп беріп атқарылған жұмысты баяндайды. Қазір күтімсіз қалған үйлердің мәселесі қарастырылып жатыр. Қала тұрғындарына алаңдаудың еш қажеті жоқ, дейді әкімдіктегілер. Бақытжан Омар, Замир Убайдаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Соңғы жылдар осы жылу беру маусымы тақырыбының бөлінбес бөлшегіне айналған көмір жетіспеушілігі мәселесі кейбір өңірлерде биыл да қайталанатын сияқты. Шығыс Қазақстан облысында әлеуметтік нысандарға қатты отын әлі жеткізілмеген. Көмір тапшы болғандықтан тұрғындардың оған қолы жетпей отыр. Көмірмен уақытылы қамтамасыз етпеген үшін облыстық энергетика басқармасының басшысы тәртіптік жазаға да тартылды. Бірқатар аудан және қала әкімдері де жылыту маусымына дайындықты дұрыс жүргізбеген үшін сөзге қалды. Өңірдегі өз тілшіміз Берік Көшербайдың бейнематериалын бірге көрейік.
Өскеменде екі үлкен көмір қоймасы бар. Екеуінің алдындағы жағдай жаздың ортасынан беріміне дәл қазіргідей болып тұр. Көлік жүргізушілерінің айтуынша, олар көмірге деген ұзын сонар кезектен көз ашпайды. Себебі вагонмен әкелінетін қатты отын барлығына жетіспейді. Көмірге қолы жетпеген жұрт таң атпастан қойма жағалауға мәжбүр. Көмір жетпей бос қайтқан күндеріміз де болды, дейді тұрғындар. Өңір халқына осы қыста барлығы 1 миллион 21 мың тонна қатты отын қажет. Облыстық энергетика басқармасы тұрғындарды көмірімен уақытылы қамтамасыз етіп отырмыз. Жұмыс жоспарға сай жүріп жатыр, дейді. Алайда жағдай мүлде басқаша. Қала тұрғындары, мен айтайын қазір, көмірмен әбіс пештес қойды деп айтады. Ешқандай әбіс пештес жоқ. Менің даже өзімнің көршілерімнен үш-ақ үй алдық. Мен өзім тасығысын алдым, тағы екі салды. Басқа ешкім көмір алған кісі жоқ. Тұрмыз біз, ала алмаймыз. Біз әне қақпан ауып еден бағдық, мен 5-ші болып тұрмын, мен әлмейм бүгін. Ушығып тұрған көмір мәселесі бүгін облыстық әкімдікте талқыланды. Құзырлы мекемелердің мәліметінше, әлеуметтік нысандар қыстан қысылмай шығуы тиіс. Денсаулық сақтау мекемелеріне қажет көмірдің 72%, ал білім беру нысандарына 83% қатты отын жеткізіліп қойған көрінеді. Бірақ облыстағы басқарма мен кейбір аудан басшыларының мәліметтері бір-біріне қарама-қайшы болып шықты. Әкімнің айтуынша, 5-40 аудандағы білім мекемелері 26%-ға көмірмен қамтамасыз етілген. Мен оның сөзіне сенемін. Ал энергетика басқармасы 98%-ға қамтылған, дейді. Бұл дегеніміз басқарма нақты жағдайды білмей және бізге жалған ақпарат айтып отыр. Көмір тапшы емес деп жалған ақпарат берген басқарма басшысына қатаң сөгіс жарияланды. Ал өзге мекеме жетекшілеріне жылыту маусымына дайындықты барынша ширату тапсырылды. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Осы көмір, мұнай сияқты қоршаған ортаға зиянын тигізетін дәстүрлі қуат көздеріне тәуелділіктен баламалы энергия көздері арылтуы тиіс. Соның бірі күн энергиясын тұтыну, табиғи ресурстарды сақтауға және аймақтағы экологиялық жағдайды жақсартуға мүмкіндік береді. Қарағанды облысының Саран қаласындағы қуаттылығы 100 мегаватт болатын күн электростанциясының құрылысы 90 айында аяқталады. Қазір мұнда күн сәулесінен қуат жинайтын панельдер орнатылып жатыр. Бұл Орталық Азиядағы ең ірі станция болмақ. Жалпы аумағы 160 гектар жерге 370 мың панель қойылады. Станция құрылысына шетелдік инвесторлар қаржы құйған, жобаның құны 139 миллион евроны құрайды. Мұндай әлеуеті күшті станция Ұлыбританияда бар екен. Ал Нидерландыда жуырда іске қосылады. Инвесторлар тың бастаманы Қазақстанның басқа да өңірлерінде жүзеге асырмақ ниетте. Саран қаласындағы жоба іске қосылғанда 30 адам жұмыспен қамтылады. Жыл соңына дейін станция құрылысын аяқтауды мақсат етіп отырмыз. Біз бұл жобаны 2015 жылы қол қалдық. Жұмыс кезең-кезеңмен ойдағыдай жүруде. Жергілікті билік тарапынан қолдау зор. Жалпы Қазақстанда шетелдік инвесторлар үшін қолайлы жағдай жасалған. Өзге де жаңалықтарға келсек, Алматы облысында жер мәселесіне қатысты заң бұзушылықтар азаяр емес. Биыл құзырлы органдар заңсыз берілген 10 мың гектардан астам жер телімін мемлекетке қайтарды. 53 адам түрлі жауапкершілікке тартылды. Өкілетті органдар көп жағдайда жердің пайдалану мақсатын өзгертіп, тұрғын үй салуға беріп жібереді екен. Қалғанын тілшіміз әңгімелеп берсін. Жергілікті атқарушы билік Талғуран орман шаруашылығы қорынан 12 жер учаскесін жеке тұрғын үй салуға беріп жіберген. Бұл жағдайды орманшылар шаруашылық аумағына құрылыс материалдарын жеткізген кезде ғана бірақ білген. Біздің сыртымыздан қалалық жер қатынастар бөлімі 12 жер учаске телімін таратып жіберіп, құрылыс салу барысында біздің орманшылар анықтап, жұмыстарын тоқтатып, қазіргі таңда құзырлы органдарға құжаттар өткізіліп, соттың шешімін тосудамыз. Дәл осындай жағдай Талғар ауданында да тіркелді. Бұл жолы республикалық жерсіндіру карантиндік көшеттігінің жері талан-таражға түскен. 0,14 гектарға бөліп, 5 учаскені жеке тұрғын үй салуға таратып жіберген. Аталған фактілер бойынша тергеп-тексеру амалдары басталды. Қазір жүргізіліп жатыр және мемлекеттік меншікке қайтадан сол жер учаскелерін қайтаруға жұмыстар жүргізілуде. Жер телімдері өз алдына құзырлы орган жердің астындағы қазба байлықтарға заңсыз қол сұққандардың жолын кесуде. Мемлекеттік органдар бірнеше жыл жүріп, 50-ге жуық заң бұзу фактілерін анықтаса, прокуратура бар жоғы 2 аптада 20-дан астам заңсыздықтың бетін ашты. Қаратал өзенінде 10-нан астам заңсыз құмалу деректері әшкереленді. Құқық бұзушыларға қатысты әкімшілік сипаттағы шаралар қолданылды.
өндірістік масштабтағы жер қойнауын заңсыз пайдалану деректері бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерулер басталды. Облыс прокурорлары жарты жыл ішінде 10 000 гектардан астам жер телімін мемлекетке қайтарды. Жерді оңды-солды таратқан құзырлы мекемелерді тексеру жұмыстары әлі де жалғасуда. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы. Жахан жаңалықтарына келсек, Солтүстік Кореяның көсемі Ким Чен Ын елдің негізгі зымырандық нысандарын шетелдік мамандардың көзінше жоюға келісіп, басты ядролық кешенін жабуға дайын екен білдірді. Бірақ оны орындау үшін Америка Құрама Штаттары тарапынан тиісті жауап болуы тиіс. Мұны Пхеньянда өткен саммиттен кейін Оңтүстік Корея президенті Мун Чжэ Ин мәлімдеді. Мун мен Ким ортақ келісімге қол қойып, Корей түбегін ядролық қарудан ада әрі қауіпсіз жерге айналдыруға уағдаласты. Және де Ким Чен Ын болашақта Сеулге баратын мәлімдеді. Бұған қоса тараптар 2032 жылы жазғы олимпиаданы бірлесе өткізуді ойластырып отыр. Бұл кездесу Америка Құрама Штаттары мен Солтүстік Корея арасындағы тұралаған келіссөздерге қайтадан серпін беріп, Кимнің президент Дональд Трамппен қайта кездесуіне жол ашады деген жорамал айтылуда. Венесуэла президенті Николас Мадуроның қымбат мейрамханада тамақтануы халықты қатты ашындырып отыр. Бұл кадрлар оның Ыстамбұлға сапарында түсірілген. Видеода түріктің әйгілі аспазшысы Нусрет Гөкче Мадуро мен оның жұбайы Силия Флорестің алдында етті ерекше шеберлікпен турағаны көрсетілген. Ал соңғы мәліметтерге қарағанда венесуэлалықтардың 64% дұрыс тамақтанбағандықтан әрқайсысы орта есеппен 11 келі салмақ жоғалтыпты. Айта кетсек, бұл мемлекетте алапат экономикалық дағдарыс кесірінен азық түлікпен ең қажетті деген тауарлардың өзі өте тапшы. Сондықтан 2014 жылдан бері Венесуэладан 2,5 миллионға жуық адам басқа елдерге кетуге мәжбүр болған. Мәдениет және спорт министрінің орынбасары Ақтоты Райымқұлованың айтуынша, мән мағынасыз кино түсіріп жатқан жекеменшік продакшн студиялардың қызметіне мемлекет ешқандай шектеу жасай алмайды екен. Тіпті кинематография туралы заңда қауқарсыз көрінеді. Ал жөн жосықсыз фильмдерге талғампаз көрерменнің өзі тосқауыл қою керек екен. Толығырақ әріптесім Ербол Мәндібек баяндасын. Қазақстанда киноиндустрия қалыптасты ма? Бұл сұраққа жауап іздеу тіпті ол туралы айту нөмірі бірінші мәселе емес деп есептейді осы саладағы мықты мамандар. Одан да өткір, билік пен бұқараны қатар ойландырып отырған проблема бар. Ол қазіргі түсіріліп жатқан фильмдердің мағынасы. Жаһан жұртшылығы өз пайдасына жаратып жатқан идеология құралын біз қалай қолданып жатырмыз? Вообще как так получилось? Айдос ты, атаман школы, Газа районы, и вдруг ты становишься мусорлицейским. Чина күшік, Анара оның қазейкісі. Әйелін қожайын санап, еркегін күшікке теңейтін бұл киноның әзілі әлгіндей. Режиссердің немесе продюсердің нені көксегенін адам түсінбейді, бірақ ардыл-дұрдыңмен аржалан ырғақты жақсы қамтыған. Ұлттық арнаның төл туындысы белгілі журналист Дархан Әбдік жүргізетін Парасат майданы хабары жуырда кино тақырыбын кең көлемде талқылады. Режиссер Елзат Ескендірдің айтуынша, қазіргі қазақ киносы үшке бөлінді. Олар коммерциялық, конкурстық және жекелеген тұлғалар туралы туындылар. Негізгі басымдық берілетіні бізде мемлекеттік тарапынан ол тұлғалар және тарих туралы. Бүгінгі тұлға және өткен тарих туралы фильмдер. Және де олардың көркемдік сапасы бүгінгінде бірақ көңіл көншітпейді. Қазақ киносы бұдан әрі қалай дамиды? Күн санап көбейіп жатқан сапасы сын көтермейтін көрермен санасын улайтын комедиялық жобаларға заң тұрғысында жауап бола ма? Осы сұрақтардың бірсыпырасына жауапты мамандардан жауап алуға тырыстық. Өйткені бұл ең алдыменен бизнес ортақ, және егер кино тұтынушылар кинозалға бармай, ол фильмдерге өздерінің қаржыларын бермей, билеттерін алмаса, онда бұл кинолар әрине экраннан кетіп қалады. Қалай десек те, қазақ киносында даму бар. Енді бұл саланың кемшіліктері мен мүмкіншіліктері заң жүзінде реттелмек. Бізде Болливудтағыдай немесе Голливудтағыдай төрткіл дүниеге танымал мега жұлдыз жоқ. Дегенмен де өзінің ұлттық құндылықтарын құнттаған кейбір елдер өз арасынан талант тауып, оған қаржы құйып, әлемге әйгілеп жатыр. Бұл да біз үшін ескеретін мәселе болып қала бермек. Ербол Мәндібек, Дархан Әлібек, ұлттық арна. Тағы да кино туралы. Алматыда Киноплекс Сарыарқа кинотеатрында Көкпар фильмінің алғашқы көрсетілімі өтті. Ежелден тұлпар мініп ту ұстаған көшпелілердің ұлттық ойынын әлемге әйгілеуге бағытталған кинокартина несімен қызықты? Басты рөлдерді сомдаған актерлер кімдер? Шымшытырық оқиға құрылған кинотуынды туралы тілшіміз Нұрлан Асқарұлы айтады.
Көкпар десе азаматы атқа тұра ұмтылатын қазақтың ұлттық спорттық ойынның қиындығы мен қызығын көрсетуге арналған фильмді түсіруге кәсіби әртістермен қатар нағыз көкпаршылар да қатысты. Себебі көкпар қауіпті әрі экстремалды спорт түрі, сондықтан фильмге кәнігі шабандоздар қатысқан. Көкпар бұл атадан бабадан бізге қалған мұра. Сол мұраны біз ары қарай жалғастырып, мақсатымыз қалада осындай әдемі жерлерде, көркем жерлерде көкпар өткізуге мақсат қойып отырмыз. Көрсетпейсіздер ме ойынды? Қаламының чемпиондары. Кинотуындының басты рөлдерін Асылхан Төлепов пен Гүлназ Жоланова сомдады. Олар қос ғашықтың арасындағы пәк сезімді асқан шеберлікпен жеткізді. Сондай-ақ кейіпкерлердің әрекетінен өзіне деген адалдықты аңғаруға болады. Фильмді көрген адам бағалайды. Ең бастысы осы бізді көтеріп жүрген, бізді биікке шығарып жүрген қарапайым ғана көрермендеріміздің жүрегінде ойып тұрып кең орын алса деген арманымыз бар. Көкпар туралы жалпы патриотизм бар. Елге деген, жерге деген махаббат туралы, қыз бен жігіттің арасында махаббат туралы, жалпы бір жарым сағаттың ішінде меніңше көп деген нәрсені көрермен өз ойына түйіп шығатын сияқты. Талас пен тартысқа толы кино туындыда көрерменге ой салар оқиға көп, алайда режиссер кейбір сұрақтардың шешімін көрерменнің ой талқысына қалдырды. Ал фильмнің өн бойынан ұжымдық еңбектің жемісін көруге болады. Сондықтан Кинопарк театры және Киноплекс Сарыарқа кинотеатрлар желісінде 20 қыркүйектен бастап прокатқа шығатын ғажайып фильмді бірінші болып көруге асығыңыз. Нұрлан Асқарлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Әдебиет тақырыбына ұсайық. Белгілі жазушы, қоғам қайраткері Әкім Таразидің 85 жылдық мерейтойына орай Астанада 3 күн бойы мәдени іс-шаралар өтеді. Бүгін Қазақ ұлттық өнер университетінде профессордың өмірі мен шығармашылығына арналған көрме ашылды. Әдебиет шаһарының әкімі атты көрме 3 тақырыптық бөлімнен тұрады. Мұнда қаламгердің кітаптары мен көпшілік көп көрмеген фотосуреттері қойылған. Сондай-ақ іс-шара барысында 8 қырлы, 1 сырлы қаламгердің байтақ мұрасы жайлы 2 кітаптың таныстырылымы болды. Әкім Тарази қазақ әдебиетінде ешкімге ұқсамайтын, өзінің стилі мен жолын қалыптастыра білген жазушы. Ол ақиқатты бүкпесіз ашық айтудан айнымаған. Шығармашылық өнерге асқан жауапкершілікпен қарайтын дара суреткер. Адам өзін өзі аямай тәрбиелеу керек. Бұл бәрің айтатын сөзім. Сен егер өзіңді өзің аяп, жарайды деп, ұйқымғансың деп, 16 сағат ұйықтайтын болсаң, қалдың осыменен. Жеткен жерің сол 8-ші класс, 9-ші класс болады. Өзіңді өзің аямасаң ғана, сен арманыңа жетесің. Ұлы дала қуат атты газбен жүретін автокөліктердің халықаралық керуені Жамбыл жеріне жетті. Қазақстан мен Ресей және Қытайдың ірі энергетикалық компаниялары ұйымдастырған керуен Қытайдың қиыр шығысынан Еуропаға жол тартып барады. Ондағы мақсат көгілдір отынға ауысу, экологиялық және экономикалық тұрғыдан тиімді екенін насихаттау. Құрамында 17 жеңіл және жүк көлігі бар автошерудің жалпы жүретін қашықтығы 10,000 шақырымға жуық. Барлығы табиғи газбен жүреді. Шараға жиналған мамандар өңірдегі қоғамдық көліктердің экологиялық жағынан тиімді әдіске көшіру мәселесін қозғады. Сондай халықаралық автодәліз бойынан газ құятын бекеттер желісін құруда маңызды екен атап көрсетті. Қадірменді көрермен, ұлттық арна тілшілерінің сәрсенбіге әзірлеп үлгерген ақпараттар еті осы болды. Эфирде ертең жүздескенше аман сау болыңыздар.